söylə maaş qala. Tan yaxşı olsun. Həmin iradətimə çıxar. Dağistan radiounun redaksiyası özündə də işəyə başlamışlar. Efsirdə Yanlıqlar və Yenbaylıq proqramı. Mikrofonu aldığında redaktorun niyə bəmanat oldu? башчысынын замалыққа күтеген владимир васильев россети деген ochiq акционер jamiyatni генеральный директоры правленияни председатели павел ливинский оа Россия феdерацsиyanin энергетика министрын заместители вячеслав кравченко bilan жолуккан yoлlугууда Йол Дағыстан Республиканы башчысынын va oкуматiнын адmiнистtratsiyasiniн Владимир Иванов, Дағыстан Республиканы дагыстан республиканын окуматынын председателинин заместителинин замалыкка күтеген рамазан Джафаров, Дағыстан Республиканы промышленност суа энергетика министрі Саид Паша умаханов республиканы тариф масаларына қарайған куулугунун жол умахан амирханов Дағыстан Республиканы масаларына қарайған Россияны федерал налог куулугунун управлениясинин ол умахан Джабраилов, россети деген Ашық Акционер жамиятны тариф Политикасыны департаментінің директоры павел грибцов темир Кавказны регион ара пайлау-байлаулық компаниясы деген ачык акционер жамиyятны генеральный директоры юрий зайцев ортақшылық еткен. электро байлаулық хозяйствону пайдалы иштетүүгө байлаолуу биздин республикаға келгені саялы баракала білдіре тұрып владимир васильев эскергени имик Россияны президенти владимир Путинні бұйруғына көре, шойыш бұйылны июль айыны егірмасынан баshlаb

қолланған электрокуч үшін ақша түлеуінің низамы ақынна да үрлі, деп әскерген Владимир Васильев. Павел Левинский дағыстанны топырағынна байлаулық құраллар бұланы ішіне, адамланы яшауына қорқыншылық тудырмайған күйде үріпмеге, сан янылы электрокуч бұлан тоқтаусыз тәмін әтмеге екенін айтқан. Сонна ол дағыстанны электробайлауларынағы ұлы тас әтіулен ақынна да айтқан. Павел Левинский Мааш қала шаарыны 5 районыны электрогуч байлаулық системасын еуралаштырма мұратта 2000 кас бүтшіну, 700 техниканы құршамаға, уа түйші құралланы қолламаға керек болажақ деп ескерген. Ремон ішені өткереген вақтеде чақ-чақта токлар қайтарылажақ. Шуақтыны ішінне 9000 ток кейбереген системаны алыштырмаға, ва 25.000 чақырымға тең узундугу булан ачык ток ятланған ятланган теллеге алыштырмага көзөгө туттулган деп эскерген павел левинский дагыстандын башчысыны бош арын замалыкка владимир васильев дагыстандын калк жыйынынын председатели хызри шыксаитовну бачалық хакимдиктин органдарыны ва маашкаланын мэриясынын жол башчыларынын ортокчулугу булан ишчи жыйын барышында быйылны апрел май айларына өткөрүлөжөк европа ярышларга азырленүүнү барышына байлоу масалалар ошол айда биринчи уба тогузунчу май байрамлары уба олмес полк деген бүтүн россия акцияға багышталган чараларга байлоу масалалар арага салынган региондун укуматынын председателинин биринчи заместители анатолий карибовдун сөздөрүнө көрө улуу өлчөмдөгү спорт ярыштарын өткөрүүгө азырленүү көз алга тутулган планга көрө yaрышага келечек конокlарны каршылану va yерлештирүнү масaлaлaрi толық үйде чечилген деп айтса да ярай yaрiшlар o'tкерiлечек каспий али алиеви атындагi spoрt va қаласы o'rimlaр калаsы yariшар o'ткaрмек үчүн hазир va кароочулар үчүн тийишли оңайлар бо'лдурулган соңна қонақлар үчүн қонақ үйлөр ашканалар арышчаны маданият программасы yарышчаны хас ачылуунун сценариясы уа республиканы қонақтары үшін турист маршрутланы планы әзірленген. Жиын ақырында Владимир Васильев байрам үлені үшін амалдық план тәнеме мұратта республиканы барда шарларына ва райондарына профилактика шаралар өткермеге бұйрық берген. Дағыстан Пачалық Медицина университетінің студентлері, уа дарс беруілері, Сеченовна атындағы 1-ші Москва Пачалық медицина университетіне күрчісінне апрель айны 19-ынан машылап бүгілдегі ерлі ұзатылған студент конференцияда ортақчылығы түкен. Конференция Сеченовна атындағы университетке 260 жыл бітегелікке оа шо ор ожатыны хирургия, урология, андрология кафедрасына 10 жыл бітегелікке бағашланған. Дағыстанна атынан конференцияда ортакчылык эткен делегацияға Дағыстан Пачалық медицина университетіні Яшлар хирургия кафедрасыны заведующийи республиканы кураевни атыннағы Яшлар клиника больницасынын баш врачы Башир махачев Яшлар хирургия кафедраны ассистенті сирашитдин патахов шок кафедраны доценті фатима миланова кружоктун башчысы кафедраны ассистенті заур муртазалиев кире студенттерин арасынан бұса конференцияда Медицина университетінің педиатр факультетінің 6-ыншы күрсінің студентлери Мағаммат Мағаматов, Шуанат Ахматова, Севел Бабаханова, 5-ыншы студентка қызы Қаджат Дарбишева, 4-ыншы күрсінің студент қызы Патимат Батыр Мурзаева ортақшылық еткен. 2018-ыншы үлді конференцияны барышынна 44 делегация ортақшылық еткен. Оланы арасыннан 200 адам 27 секцияны барышынна еткен. Конференцияның нәтиҗәләрина көре өткерілгән секцияларны барышына Шуанат Ахматова 1-й ярыға, Патимат Амиралиева, Хадижа Дарбишева 2-й ярыға, Сивил Бабаханова 3-й ярыға есеп булганлар. 8 салайық. Савир Саезун вактысынне яшлар хирургияны кафедрасының илм кружокларын 1-й студент конференциясы профессор Терновскийне сиптесенә гөре 1900 57-тінші илда Москва дағы әкінші медицина институтта өткерілген. Алдынна ғын, вице вецепремері, Дағыстан Республиканы естекуа топырақ малыны министрі Екатерина Толстикова, акционер құрынланы, Республиканы естегіне кереген акциялары ға толу жауаплығы ең жәмиятланы пайлары умпаатлы колдансын үчүн аракат жүрүтөгөн ишчи группа булан кеңеш өткөргөн кеңеште министр ишчи группаны составына дагыстан республиканы экономика өсүү министрлигине дагыстан республиканы юрт сауа, ашамдык маллар министрлигине дагыстан республиканы транспорт министрлигине дагыстан республиканы пачалық финанс тергөө улугунун налог курумдарынын убакирлери киргенин айткан бул республика 66 türlü акционер kurumlarını ва 10 türlü tolu cevaplığı yok cemiyatlarını акция payların kollay. Biz agropromuş şimdi tarmaklı pretpriyatçilerini анализ analiz шу şu meseleyi gengeş ötgerin edik. Şu sayalı biz tıyışı dokumentlerini talep edip olanı işin terik Екатерина Dep bildirgen Yekaterina Tolstikova. Корпорация развития Дагестана деген акционер құрылымының жолбасшысының заместителі Ринат Турабов өзіне аракатын асылдарына көре баялық берген. Машина жолдарға қарайған предприятиелеріне, пассажир компанияларына, автоколоннаны ва өзге түрлі идараланы жолбасшылары да іс жеріне нечі үрлегені хақында айтқалар. Алдынна гүлдерде Дағыстан Республиканы қалық жиынының 21 сессиясы өткерілген. Сессияны Дағыстан Республиканы қалық жиынының председателі Қызрей Шықсайытып ашқан ғай үріткен. Сессияда Дағыстанның башшысыны бош арынзамалыққа күтеген Владимир Васильев, Испалын сені әкемлетінің орғаларыны, жәмиат құрымланыға, баялық құралыланы вакиллері де ортақшылығы түкен. Сессияда қаралған масағаларын арасына Дағыстан Республикадағы маданият варисетіне тармақлары ақынна деген қорып сақланаған оупаа топырақ ана хақына деген дагыстан Республиканы законуна бүджет алышынуулар этү хақына деген дагыстан Республиканы бюджети бюджет аралыклары хақына деген ақындағы, дагыстан Республиканы законунун 39 тогузунчу статьясына алышынуулар этүүнү хакына деген административ мыйзам бузуулары хакындагы дагыстан республиканын кодексине алышынуулар этүүнү хакына деген Дағыстан республиканы отандаштарыны саулығын қорып сақлауының ақынна деген Дағыстан республиканы закоуына алшынулар олар етеуіні ақыннағы закон проектлер кере. Сессияны барышынна өзге масағаларда араға салынған ва законлар қабыл өтілген. Сессияны ақырынна бір-бір депутатлаға патшалық сауғатларда да тапшырылған. Апрель 24 түніне өткерлеген Дағыстан Республиканы қалқ жейініні кезетлі 21-ші сессиясыны барышынна «Справедливая Россия» деген фракция көп яшлары бар ағырлені топрақ ұчастықлар бұлан тәтмін әтмеге бажарылмай бұса, социал яқтан яңын тұтуының альтернатив чараларыны Республика айсабын құрмаға тақлиф еткен. Депутат Рустам Құрбанов өзіні чығып сөйлеуіні әскергені емек, үлкені 81 субъектінні шолан арасынна Дағыстанна бар, ұч, үш, неде ұштен артық яшлары бар ағылығе, хауайын топрақлар бермеге кереге ақынна норма права қой қабыл әтілген. Саулай Расияда 2011 жылдан машап 2017 жылыны ақырына елі, көп яшлары бар 304 ағылығе топрақлар берілген. Халі де 497 мін шолай ағылылер қалған. Дағыстаннабуса шоғал осал даражада үрлі. Хесапқа көр 13.188 аһлуға topraklar берилген. Шобыза, биздин республикадагы көп ашчары бар аһулларни 15% ни тең мала. Берилген topraklar да инфраструктура билан таъмин этилмаган. Ундан ғайрда Дағғистанна хавоин ўз яслигина берилген toprakларни орнина көп ашчары бар аһуллигига кўмек сапта социал яқтан янини тутувни альтернатив чаралары тўхташтирилмаган. Тек 2020 жылдың қаңтар айының 1-інен tutup Шулай аһлұлыға хаваи берілме кеделі борш toprakтарын 50%-ын حسابтан тайдырмаға, жойғетмеге көзделген. Шу болса, yalnız борш сөз беру саналады. Республикада борш toprakтарын тайдыруының картасы, планы құрылмаған. Одан айырмада, бұ садқы вақтеде toprak алмай ихтияры бар аһлұлыға білік янашу жоқ деп иске деген құрбаны шо барда ішіній өріқлаштырмаға Дағыстанның ұқыматына таклиф этилген Дағыстан патшалық университетін електоратыны конференциялар өткерілеген залынына Дағыстан интеллигенцияның конгресси деген регион жамият харакатны вакиллерінің ортақшылығы бұлан дөгерек сұл чараны курумчулары билдирген күйде лакырлашуунун аsтo темасы инсанның halиgи заманы jamiyatdagi экология мaсaлalaрына баg'ышланган чараны Дағыстан интеллигенцияni конгресси деген харакатны председатели Дағыстан патchалык университетинин ректору муртазали рабаданов ачкан ол эскирген ими даg'isстан dunyяni бек кuжurli кесеги санала муна киchiрек топуракка тауларда майддаларда va деңизде сыйышкан Дағысталыланы масаласы шо тамашалыктын гөзөлдүктүн бузмайлы коруп сакламак санала экология илмунун билим берүүнүн барда даражаларына инсандын психология хасиятларын сақламақ үчүн экология пикир улануу кележеген келечегин керек лакырлашуунун барышына яшыл экономика яшыл билим берүү деген доклад план дагыстан патшалык университетинин экология институтунун директору россия федерациянын илим суну ат казанган чалышуучусу профессор кайырбек абдурахманов чыгып сөйлеген. профессор эске салган эмек россия федерациянын президенти владимир путинне инсан экология жактан аңлалуу болмаға кереги акынна бир нече келелер эскирген лакырлашуунун барышынан доклад эткен дагыстан медицина университетінің инсанны экология а умумий тазалык болдуруу кафедрасынын профессор мааммат маамматов инсанды тазалык болдыру масалалары акында сөйлеген. соңна дагыстан Республиканы жамият палатасынын члени алиасхаб хархачаев ескерген емек. Дағыстан таза регион болсун учун айтылаған сөздөрдөн ішлеге көчме керек а башчыларынан башлап баарды ол башчылар экология нормаларны асо бузуучулары санала мисалы үчүн деңиз жагаларны кимдер ээлеген kimliğini kariyerleri şağırlanıp ayıplarını çöpten doldurgan. Tergevler yürütegen kulluklar bısa, ailenin yatını korup saklama gerekni orduna nizam buzu uçulanı yatlap, yaşırıp olağa komik etelir. Bizden kopsa taksir bulağanını halk da bilmeye gerek. Barımızda bir bolup, Dağıstan Respublikanı ekologiya halini çeşmeye gerek deyip eskeriyen Xarxaçayev. onun barışında SSR'nin Paçalıq Premiyasının laureatı, Dağıstan Respublikanı halk vratçı, биоэтикадан юнесконун тергөөчүсү профессор ибраим шамов популяцияны саулығы деген доклад план чыгып сүйлөгөн шамов эскерген күйде, россиянын калкынын саулығына ишсизлик өзүнө берилеген бағаны төбеллиги дайимлик раиссизлик ах бузулгалык иштин шартлары, айлық алапаны өлчөөлөрү шолай да папирус тартагаллык ичкичилик озоқта да алы да таасир деп эскерген соңна Дағыстан Республиканың калк жыйынынын депутаты людмила Афшалумова да өзіні сөйлеуінне әскергені емек, интеллигенцияны конгрессі halиги заманы жаmiyятын лапта асылу масалары араға салынып ойлашылаған майдан саналан. Шыны бұлан, buгungi яңылар деген байалық программаны tamomlaйmiz